Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен бірге Гүлназ. Сіздерге булочканың рецептін ұсынатын боламын. Жұмсақ, дәмді шығады. Міндетті түрде дайындап көріңіздер және менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Қамырымызға қажетті заттар жылы сүт, дрож және де қант саламыз және жақсылап араластырып 15 минутқа бетін жауып қоямыз. 15 минут өткеннен кейін дайындап қойған опорамызға тұз саламыз және үй температурасында тұрған сары майды саламыз. Жұмыртқа салып жақсылап барлығын бірге араластырамыз. Содан кейін ұнын саламыз. Ұнды ұн елегіштен өткізіп саламыз. Сонда булочкамыз әдемі көтеріліп, әдемі шығатын болады. Ұнымызды бірден салып жібермейміз. Аз-аздан сала отырып, қолымыздың көмегімен жұмсақ қамыр елейтін боламыз. Қамырымыз еліп болғаннан кейін 1 сағатқа жылы жерге бетін жауып қоямыз. 1 сағатқа қойып қойған қамырымыз дайын болды. Әдемі болып көтерілді. Енді тақтаймызды майлап аламыз. Содан кейін қамырды 2-ге бөлеміз. 2-ге бөлгеннен кейін кішкентай бөлшектерге бөліп аламыз. Өзімізге ыңғайлы қылып. Кішкентай бөлшектерге бөлінген қамырларды дөңгелетіп аламыз да бір-бірден формаға келтіріп жасай береміз. Қамырымызды дәл видеодағыдай ұзынша етіп жайып аламыз. Жайылып болғаннан кейін үстіңгі жағынан 4-ге бөлеміз. Және салмасына вареный сгущенка салып ораймыз. Дәл видеода көрсетілгендей етіп. Балдарыңызға міндетті түрде дайындап беріңіздер, балдарыңыз қуанады деген ойдамын. Салмасына қалауыңызша өзіңіз білесіз. Шоколад салсаңыз да болады, сгущенка салсаңыз да болады. Менің балдарым сгущенканы жақсы көретін болғандықтан сгущенка салдым. Бірақ өз қалауыңыз. Енді екінші қамырды алып, дөп дөңгелек етіп жайып аламыз да. Дәл видеодағыдай вилкамен төменгі жақтарын басып шығамыз және шеттерінен пышақпен кесіп шығамыз. Дәл видеодағыдай жасайсыздар. Бұл булочкаға де салмасына сгущенка салдым мен. Сіз өзіңіз қалауыңыз бойынша салсаңыз болады. Булочкамызды дайындап болдық. Енді кішкене бетін жауып, сәл көтерілгенін күтеміз. Көтерілгеннен кейін булочкамыз жұмыртқаның сарысын алып, бетіне жағып шығамыз. Булочкамыздың бетіне жұмыртқамызды жағып болғаннан кейін жүрек тәрізді пішінде жасалған булочкамыздың бетіне секерсіз себетін боламыз. Және рогаликидің үстіне мак себетін боламыз. Қантымыз бен магымызды булочканың бетіне сеуіп болғаннан кейін 180 градуста қызып тұрған пешкіде пісіріп аламыз. Өте дәмді және жұмсақ болып шықты. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Мен бетіне қант ұнтағын сеуіп шықтым. Сіздер де сепсеңіздер де болады өз қалауыңыз бойынша. Булочка өте жұмсақ және дәмді шықты. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Және менің каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Бәріңізге сәттілік тілеймін. Ас болсын.